Барыс клубы континентальды хоккей лигасы аясында екінші кездесуін өткізді. Локомотивпен болған ойында Ари Пекка Селин шәкірттері 5-3 есебімен жеңіске жетті. Есепті қарсылас команданың өкілі Редли ашты. Осыдан кейін ешіған алаң иелері бір минуттың ішінде екі шайбы соғып алға шықты. Михаил Рахманов пен Дастин Бойд мергендігімен танылды. Үзіліске дейін есеп теңесті. Соңғы кезеңде барыс хоккейшілері ойын тізгін өз қолдарын алып, Константин Руденко, Найджел Доус және Максим Спиридоновтар өз командасын жеңіске жетеледі. Селин шәкірттерінің ендігі қарсыласы СКА командасы кездесу ертең өтеді.